20 мың террорист тауып берсін бізге. Қаны 20 мың террорист. Мен соған 2 күн қатыстым. Мен де террористпін бе сонда? Мен жасым 60-қа шамалап қалған адаммын. Мен кімді өлтіріппін? Алматы напало 20 тысяч бандитов. Их акции показали наличие четкого плана атак на военные, административные и социальные объекты практически во всех областях. Слаженную координацию действий, высокую боеготовность и звериную жестокость. Помимо боевиков, действовали специалисты, натренированные на идеологические диверсии, умело использующие дезинформацию или фейки и способные к манипуляциям настроениями людей. Похоже на то, что их подготовкой и руководством занимался единый командный пункт. Пишут, вы правильно поняли, что 20 тысяч террористов напали на Казахстан и требуют снижения цены на газ? Да если бы 20 тысяч террористов напали, это же целая Джабхат аль-Нусра, запрещенная в России, это же целый ИГИЛ. Если на территории Казахстана можно подготовить эту целую дивизию, там 2 дивизии террористов, 20 тысяч армий салафитов. Куда смотрели силовики Казахстана, когда готовили этих боевиков? И потом, что такое 20 тысяч нападающих? У них есть рации, амуниция, они связываются друг с другом, координируют свои действия. У них есть амиры. В условиях отключенного интернета, WhatsApp, как-то они взаимодействуют, удерживают город. Или они просто беспорядочно ходят и громят магазин. То есть эти 20 тысяч подготовленных террористов с рациями, с амуницией, с зарубежным новеньким стрелковым оружием, они просто громят магазины, мародерствуют. Вы понимаете несоответствие того, что вы заявляете на весь мир, тому, что реально происходит в Алматы. Потом появилась версия, что это уйгуры. Еще один бред, что это уйгуры, 20 тысяч уйгуров напали на Казахстан. Где хоть один предъявленный журналистом под камерой задержанный террорист? Соколды. Где эти бородачи, как вы говорите? Но предъявите хоть одного, чтобы журналисты, политологи, там, я не знаю, власти соседних стран удостоверились, что вы не врете. В итоге нам из 20 тысяч напавших террористов, в кавычках, показывают одного избитого бедного кыргызского музыканта, скрипача, пианиста, который приехал еще в середине декабря на гастроли в Казахстан. Его задерживают, избивают, пытают, перед камерами заставляют признаться, что он за $200 вышел на митинг, не знаю, напал на мирный спящий Алматы, громил, убивал, резал головы и так далее. Афганский след в Казахстане. Токаев утверждает, что он есть. Агрессии против Казахстана участвовали боевики из Центральной Азии и Ближнего Востока, в том числе из Афганистана. Об этом заявил президент Казахстана Касым-Жомарт Токаев на переговорах с президентом Совета Европы Шарлем Мишелем. Так, большинство нападавших были иностранными боевиками из Центральной Азии, включая Афганистан. Есть и боевики Ближнего Востока. Их целью были превратить нашу территорию в зону хаоса и затем захватить власть. В Казахстане были боевики из Афганистана и из Ближнего Востока. Об этом президент Казахстана заявил в ходе беседы с президентом Европейского Совета. 10 января 2022 года в режим видеоконференции связи были проведены двухсторонние переговоры президента Касым-Жомарта Токаева с президентом Европейского Совета Шарлем Мишелем. У меня нет никаких сомнений, что была террористическая атака, хорошо организованный и подготовленный акт агрессии против Казахстана с участием иностранных боевиков, преимущественно из центральноазиатских стран, включая Афганистан. Там же также были боевики из Ближнего Востока. Замысел включается и формирование нашей территории зоны контролируемого хаоса с последующим захватом власти. Вот Мишель. Мне мынаны тоже қарайық, ешкімнің қолында мылтық көрініп тұрған жоқ.
мылтықты жоғары қарап ұстап жүреді ғой. Қаруланған адам, жақсы қаруланған, жақсы террористер болса, мысалы, қараңыздар, мылтықты жоғары қаратып жүрген ешкім жоқ. Ешкімнің қолында да қару жоқ. Ешкімнің қолында қару көріп тұрған жоқпыз мына жерде. Мына жерден байқайық, қайтыңыздар деп айтады. Ешкімнің қолында қару жоқ. Қолдар бос міне, екі қолы да бос. Ешқандай да 20 мың террорист. Ешкім біреуде, ешкімде қару жоқ. Ешкімнің біреуінде де. Міне, қараңыздаршы. Міне, көруге болады. Ешкімнің қолында қару жоқ. Қаруды жоғарыға қаратып ұстап тұрады. Данное видео записано 6 января, буквально на следующий день после просьбы Токаева ввести в Казахстан войска ОДКБ. Российские военные в голубых касках миротворцев с автоматами наперевес зачищают улицы Алматы от митингующих. Это улица Байтурсынова в Алматы. Рядом находится то самое Алмалинское РОВД, с крыши которого снайпер застрелил 12-летнего мальчика. Точнее, военных из России. Других войск на тот момент на территории Казахстана попросту не было. Армянский и белорусский контингент прибудет гораздо позже. Вот вам и первый видеофакт. На основании сообщений многочисленных источников, а также этого видео, мы на 100% уверены, что зачисткой Алматы, расстрелами мирных казахских демонстрантов занимались именно войска Российской Федерации, войска Путина. Все казахстанские части участвовали только во второй фазе операции, когда надо было проверить уже зачищенные улицы. Еще раз повторяем, казахов в Алматы убивали российские военные. Они уже находились в Казахстане еще до обращения Токаева, а после обращения буквально сразу же приступили к боевым действиям в жилых кварталах Алматы. Информационный сайт Интерфакс. Вот Интерфакс сообщает, что талибы отвергли свою причастность к беспорядкам в Казахстане. Пришедшее к власти Афганистана движение «Талибан» отвергает вмешательство в дела Казахстана, в частности, отрицает, что имеет отношение к беспорядкам, которые произошли в начале января в ряде городов этой страны. Утверждение о вмешательстве Афганистана в нестабильность в Казахстане не соответствует действительности, написал заместитель пресс-секретаря движения Инамулла Самангани. По его словам, некоторые афганцы были причастны к нестабильности в Казахстане. Мы отвергаем это утверждение, заявил Самангани. Исламский Эмират не позволяет никому на основании своих обязательств использовать афганские территории во вред другой стране или вмешаться во внутренние дела другой страны. И этому нет никаких доказательств. Құдай қосқан көршіміз президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан мен Ресей арасында қарым-қатынасқа осындай баға берді. Қаңтар оқиғасына байланысты қылмыстық іс жүргізіліп жатыр. Алғашқы тергеу нәтижесінде жарыққа шықты. Өкінішке орай жазықсыз мерт болғандар көп. Бұны өзім де уайымдаймын. Қайтыс болғандардың туған-туысқандарына көңіл айттым. Әр жағдайға жеке талдау жүргізілетін болады. Кінәлілер міндетті түрде табылып өз жазасын тартады. Ұжымдық қауіпсіздік шарт туралы ұйымы сарбаздарын дер кезінде жібергеніңіз үшін рахмет. Ресей мен Қазақстан құдай қосқан көрші. Бізді әлемдегі ең ұзын құрлықтық шекара байланыстырып тұр. Екі ел арасында достық пен ынтымақтастықтан басқа ештеңе болуы мүмкін емес. Сондықтан алдағы уақытта да осы байланысты жалғастыра береміз. Ардақты ағайын, биылғы жыл еліміз үшін қайғылы оқиғадан басталды. Халқымыз өте қиын сынақты бастан өткерді. Мемлекетіміздің тұтастығына, азаматтарымыздың қауіпсіздігіне, еліміздің болашағына қауіп төнді. Біз лаңкестерге дер кезінде тойтарыс беріп, бетін қайтардық. Өкінішке қарай, дүрбелеңге көптеген азаматымыз қаза тапты. Бұл нағыз қасірет. Қазіргі таңда тиісті мекемелер азаматтардың әрбір ісі бойынша тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр.
Адам құқығын қорғау мәселесі мен үшін аса маңызды. Қайғылы жағдай бүкіл елдің қабырғасын қайыстырды. Осыған байланысты жалпы ұлттық аза тұту күнін жарияладық. Сол қасіретті оқиғадан бері 40 күн өтті. Бүгін марқұмдардың рухына Құран бағыштау үшін мешітке арнайы келдім. Қаза болған адамдардың жақындарына тағы да көңіл айтамын. Мемлекет қаралы шаңырақтарды қараусыз қалдырмайды. Мен қайтыс болған азаматтардың отбасыларына қаржылай көмек көрсетуді тапсырдым. Қазақстан халқына қорды осы қайырымдылық жұмысқа атсалысады деп ойлаймын. Енді халқымыздың береке бірлігі мен тыныштығын бұзуға жол бермейміз. Бұл биліктің ғана емес, барша азаматтарымыздың ортақ борышы.